Мемлекеттік кірістер басқармасы автокөлік иелеріне салық төлеу мерзімі 31 желтоқсан күні аяқталатынын хабарлайды. Егер көлік иелері өткен жылдан қалған берешектерін белгіленген уақытқа дейін өтесе, өсімпұл сомасы есептеп шығарылады. Салықта е-салық мобильді қосымшасы арқылы немесе Каспий KZ Қазпошта бөлімшелері мен екінші деңгейлі банктерден төлеуге болады. Оплату можно произвести через приложение e-салык. Автоколик иелері e-салык қосымшасын App Store немесе Play Market-тен жүктеп алуларына болады. Және мемлекеттік кірістер комитетінің ресми сайтынан онлайн түрде қанша салық төлеу керек екені туралы қосымша мәлімет ала алады. Ол үшін электронды қызмет бөліміне кіріп, калькуляторды басып, автоколиктің салығы деп есептетіп алса болғаны.